Қайырлы таң, ассалаумағалейкум. Ана қоразда кеп сәл сәл айқайлап, үйде бір сән кіріп қалды ғой. Амансыздар ма? Мынаның бәрі обалы болды да, иә, қарасаңшы. Невозможно деген алмалар ғой. Тағы ой, аналар енді жесткий піскен да. Бүгінгі күндеріңізге сәттілік тілеймін, аман болайық, бар болайық. Жолда үйсіп кетіп бара жатасың да. Ассалаумағалейкум. Буйволдың аяғы жатыр ғой. Это Чимкент, детка. Бүгінгі күндеріңізге сәттілік, аман болыңыздар, бар болыңыздар. Тірі жата бермей. Барып бір үй жақта бір тірліктер істесей. Не жатыс? Әлі ұйықтап үлгересің. Қайырлы күн, қалайсыздар? Біз, короче, сабаққа дайынбыз барлығымыз ба? Sonra 20 секунд басты, зато бәрі. Қайырлы күн болсын, достар, қалайсыздар? Мен деген жұмыста жұмыс жасап отырған. Сол кешке жақын кинотеатрға барамын ба деп қоямын. Сол қандай киноға барсам болады? Вы мне посоветуйте какой-нибудь классный фильм, давно не был в кино. Вот, хорошего дня всем. Бүгін Канадамыз, қазір кофе ішіп алып, қалаға қарай шығамыз деп жоспарлап отырмыз. Солай. Жақсы ұйықтадым бүгін. Негізі лайнерде ұйықтаған кішкене қиынырақ, себебі бәрібір жүріп тұрғаннан кейін сезіліп тұрады. Жалпы пойызда ұйықтағанда миың бүйтіп айналып тұрады ғой, бірақ күшті ұйықтадым бірінші рет. Сонымен, бүгін көңіл күйім күшті. Қазір Канаға аралайтын боламыз.